Елімізге жыл соңына дейін 272 мың тонна АИ-92 маркалы бензин жеткізілет. Бұл туралы бүгін энергетика министрінің бірінші орынбасары Ұзақбай Қарабалин мәлімдет. Оның айтуынша, елімізге мұнай өнімдерін жеткізуге қатысты жағдай күнделікті бақыланып отыр. Сондай ақ, қазір Қазмұнайгаз шығынға бата отыра, мұнай өнімдерінің импортын қамтамасыз етіп отырғандығын айтты. Сонымен қатар, Қазақстандағы мұнай өндеу зауыттарының жүктемесі ұлғайған. Мәселен, Шымкент мұнай өндеу зауытын жөндеу қазан айынан келесі жылдың наурызына шегерілген. Осылайша қосымша мұнай өнімдерін алуға қол жеткізілді. Әрі еліміздегі жанармай нарығындағы жағдай біртіндеп тұрақталып келеді деді. Бір қатар өңірлерде жанармай құю станцияларындағы шектеулер алынып тасталды. Қазақстанның мұнай өңдеу зауыттарына қазіргі уақытта жүргізіліп жатқан жаңғырту жұмыстары 2016 жылы аяқталуы тиіс. Ал 2017 жылдан бастап біз өзіндік өндіріс есебінен ішкі нарықтың қажеттілігін толығымен қамтамасыз ететін боламыз.